2000 жылдары Мәскеу көшелерінде адамдарды бей-берекет өлтірген белгісіз қылмыскер жұрттың үрейін ұшырды. Бірнеше адам күндіз көшеде пышақталып, оқиға орнында көз жұмған. Бұл Зюзинская маньячка деп аталып кеткен Мария Петрова жайлы оқиға. Мария Петрова Мәскеу тұрғыны, бұрынғы балабақша қызметкері. Көршілері оны тұйық, бірақ зиянсыз адам ретінде сипаттаған. Бірақ оның ішінде жиналған ашу мен жүйке сырқаты жылдар бойы жасырын келген еді. 2002 жылы алғашқы шабуыл тіркелді. Әйел адам таңертең жұмысқа бара жатқанда арқасынан пышақталған. Артынша тағы бірнеше әйел мен зейнеткерлер шабуылға ұшырады. Барлық оқиға Зюзин ауданында болған. Қылмыскер тез қашып кетіп отырған. Ізін қалдырмаған. Мария Петрова негізінен жалғыз жүрген әйелдерге шабуыл жасаған. Ол бір сәтте жақындап пышақпен артынан ұрған. Қайтыс болғандардан бөлек аман қалғандар оның сыртқы келбетін сипаттап тергеуге көмектесті. Бірақ оны табу өте қиын болды. Психиатрлар Петроваға шизофрения диагнозын қойды. Оның ойынша адамдар оған зиян келтірмек болған. Ол өзін қорғап жатырмын деп ойлаған. Бірақ іс жүзінде бұл ақыл-есі дұрыс емес, қауіпті адам болды. Кезекті шабуылдан кейін полиция аймақты қоршауға алды. Куәгерлердің сипаттамасына сүйеніп, бір әйел күдікке ілінді. Ол Петрова болып шықты. Үйінен пышақтар мен қан жұққан киімдер табылған. Мария Петрова сотқа жеткізілгенімен психикалық ауытқуларға байланысты жазадан босатылып, мәңгі психиатриялық емханаға жатқызылды. Ол әлі күнге дейін қатаң режимді клиникада. Бұл оқиға Ресейде резонанс тудырды. Көп адам әйел адамның мұндай қатыгездікке баратынына сене алмады. Оқиға деректі фильмдерге, мақалаларға арқау болды. Бірақ сұрақ әлі де көп. Мария Петрова, Зюзинская маньячка. Оның артында қанша тағдыр үзілді. Бұл ақыл-есі бұзылған адамның қауіпті болатынын еске салатын суық шындық. Қауіп кейде жақын маңда жүруі мүмкін. Пікіріңізді жазыңыз, арнаға жазылыңыз. Біз шындықты бірге ашамыз.